Ассаламу алейкум, құрмет көрермен, эфирде басты тақырып, және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Сонымен, Қазақстан бойынша 2018 жылдың жартыжылдығына арналған ауа райы болжамы, сонымен қатар алдағы уақытта, міне жақын арада жалпы су тасқыны қаупі бар ма аймақтарда, яғни сел немесе бір ауа райының өзгеріп кетуі мүмкін бе? Яғни осы тақырыпты біз кеңінен талқыламақшымыз. Бүгін бізде қонақта Қазгидромет гидрология департаментінің директоры Дидар Жәнібекұлы. Дидар мырза, қош келдіңіз. Дидар мырза, енді біз мүмкіндігінше ашық талқылауға тырысайық, себебі маған қызық мынандай, негізгі ақпарат маған қызық мынандай. Мысалы, сіздер осындай жалпы бір бізде қардың еруі, қардың көп түскен аймағы, немесе ертең ол жерде былай айтқан кезде қауіптілік бар дегенді қанша уақыт бұрын бір ақпарат бересіздер? Қанша уақыт бұрын ақпарат бересіз? Мысалы, бір екі күн қалғанда бересіздер ме? Жоқ әлде қалай, бір жобалау деген болады ғой сіздерде? Дұрыс, кешарық, Ерболат, кешарық, қазақстандықтар. Жаңа сіздің сұрағыңызға келтіретін болсақ, биылдан бастап Қазгидромет Республика кәсіпорны гидрологиялық болжамдарды былтырдан қарағанда әр апта сайын беруге жиілетке көшті. Былтыр өздеріңіз білесіздер, біз гидрологиялық болжамды 1 наурызға бір рет қана бердік, бітті. Одан кейін ешқандай жаңағы ескертулер, ешқандай ақпараттар берілмеді, бітті. Неге? Неге деген сұрақ, бұл себебі алдыңғы біздің қолданып отырған тәсілдеріміз, бұл 70 жылдар кеңес одағынан қалыптасқан жағдай болды. 70 жылдары сондай бір дәстүр қалыптасты, дәстүріміз тәсіл. Сол 70 жылдың былай айтқан кеңес одағының жүйесі қалып қалған, Қазақстанда? Жүйесі қалып қалған, да. Өзгеріссіз? Өзгеріссіз. Былтыр сонда біз сонда 25 жыл бойы сол системамен келдік, Өздеріңіз білесіздер, былтыр жүйенің қателіктері қандай болған? Былтыр түсіндіңіздер? Түсіндік. Өздеріңізге белгілі, биылдан бастап біздің Қазгидромет Республика кәсіпорнының бас директорының бастауымен гидрологиялық болжамдарды әр 7 күн сайын белгілеуге көштік. Бұны жаңа біз Қазақстан Республикасының премьер-министрі Сағынтаевтың жаңа 20 ақпанда өткен жиналысында арнайы ресми түрде талқыланған. 1 мартта, наурыздан бастап біз әр апта сайын болжамдар беруге көштік. Болжамдарды көшуге негізделгенде біз тек қана болжам ғана беріп қоймай, әр өзеннің бассейнінде қанша ылғал қор жатыр, ол қаншалықты өзгеріп жатыр, өсіп жатыр ма, қанша пайызға азайып жатыр, бұның жайында ақпараттарды тиісті мемлекеттік органдарға алдына хабарлаған болатынбыз. Өзіңіз айтып кеткен Шығыс Қазақстан облысы, Жамбыл облысы, Алматы облыстарында көктем басталмай жатып қардың еруінен біраз елді мекендер су басып кеткен болатын. Бұл хабарламаларды біз алдын ала 72 сағат бұрын, сағатпен айтатын болса, 72 сағат бойын бұрын мемлекеттік органдарға, соның ішінде төтенше жағдайлар комитетіне, сол жергілікті ауылдық әкімдіктерге, сонымен қатар су ресурстары комитетіне алдын ала хабарлаған болатынбыз. Қазіргі таңда да біз жаңағы хабарламаны тоқтатып отқан жоқпыз. 7 күн сайын ақпарат береміз. Және де қазір өзіңіз білесіз, мына сәуір болмайды, тәуір болмайды деген қазақта сөз бар. Наурыз бен сәуір айында ауа райының өзгеруі жиілеп кетеді. Әр 3 күн сайын ауа райы өзгеріп тұрады. Сол берген ақпаратымызды біз әр 3 күн сайын жаңағы өңдеп, жаңалықта басқа да мемлекеттік органдарға таратып отырамыз. Түсінікті. Мысалға енді қараңыз, белгілі бір уақытта, мысалы жақында болған, Шығыс Қазақстандағы болған оқиғаны айтайық, шын айту керек, қазір енді бізде видео дайын болмай тұр, бірақ осы алдында бір рет талқылаған кезде дәл осы тақырыпты, сол кезде көптеген экологиялық сарапшылар айтады, бұл алдын ала ескертілмегендіктен деп келтіреді, мысалы бір белгілі бір тұрғыда алдын ала ескерту жіберілмегендіктен. Шынымен де ескерту болды ма, осындай ситуация болуы мүмкін деген сияқты бір ақпараттар берілді ма? Шын ақпараттар айтып отыр ма, жаңағы 3 күн бұрын берілген бұл ақпарат беріліп пе еді? Берілді. Оны жаңағы төтенше жағдайлар комитеті де растады, бұндай ақпаратты алдық. Өткенде ғана біз төтенше жағдайлар комитетінің жиналысына қатыстық, бүкіл әкімдіктер қатысты, бүкіл мемлекеттік органдар қатысты, және сол кезде төтенше жағдайлар комитеті бұл ақпаратты растады. Сонымен қатар бұл ақпаратты Шығыс Қазақстан облысының әкімі де растады. Қазгидромет тарапынан алдын ала болжам берілді. Неге онда реакция жасамаған екен? Олар не дейді? Біздің құзырымызда емес. Біздің міндетіміз ақпаратты беру. Ақпаратты бердіңіздер? Бердік. Ары қарай жаңа тиісті шараларды қабылдау. Тек мысалға, тек 3 күн бұрын ғана берілуі мүмкіндігі болды ма, әлде оған дейін мысалға? Мысалы қалай деген болады? Қардың бір деңгейі болады ғой, мысалы 1 сантиметр, мысалы 50 сантиметрден жоғары жауса, және күннің ауа райының бұзылуына байланысты, бұл бірден жылдам еруі мүмкін, және жер қатқақ болғаннан кейін бұл жерге сіңбейді, керісінше ағып бастайды деген сияқты бір осындай сіздерде алдын ала ғылыми болжамдар бар ма? 3 күн емес, бір 3 апта бұрын деген сияқты бір сондай мүмкіндік бар ма, ғылыми мүмкіндіктер? Бізге жете ма? Себебі бізде мысалы кассат бар да, мысалы ұшты, спутниктеріміз ұшты, неге олардың мүмкіндіктерін пайдаланбасқа деген менде заң сұрақ туады да? Бізде ондай мүмкіндіктер пайдаланады. Бізде ондай мүмкіндіктер, серіктік
суреттерді пайдалану үкімен. Жаңа біз айтпетпіме, бірінші наурыздан бастап, біз әрбір өзен бассейні қанша ылғал қор жатқанын біз алдын ала хабарлық. Бүкіл әкімдерге әрбір өзен бойынша. Олмен қатар әр 7 күн сайын ол ылғалдың қаншалықты қаншалықты азайып жатқан, қай жерде қаншалықты көбейіп жатқан, әр облыс бойынша біз көрсетіп отырдық. Сонымен қатар Шығыс Қазақстан облысында да біз айтып көрсеткенбіз. Бірінші наурызда жиналған қардың қорымнанша, ол нормадан жоғары ба, аз ба, бұны нақты, тиянақты қып жазғанбыз. Неге үш күн бұрын ғана белгілеген сұрақты туындайды? Себебі жаңа айтып өткенде, наурыз айында ауа райы құбылмалы тез өзгеріп кетеді. Бір күн ішінде, мысалы, бүгін таң атқанда күн ашық болды, өздеріңіз білесіз, таң астанада күн ашық болды, ешқандай жоқ. Түстен кейін қазір қар жауып кетті, жаңбыр. Сол сияқты жаңағы Қазақстан облысында да жаңа үш күн бұрын біз бұны көре білдік. Соның өзіне жаңа бұл үлкен жетістік деп ойлаймын. Үш күн бұрын алдын ала хабар. Яғни шын айту керек, үш күн бұрын ақпаратты жалпы үш күн бұрын естісең де көшуге заттарыңды дұрыс жерге жеткізуге негізі мүмкіндік бар. Шын, егер заң тұрғысында қарасақ, бүкіл ел болып сол жерде тұрғылықты мекеме сол жердегі бар. Бізде мен сізді Дидар мырза бұғанға сізді кінәламаймын, бірақ бізде жергілікті әкімдікте бір түсінік қалыптасқанда салдармен күресеміз да, яғни салдармен. Негізгі алдын алу деген процесс жоқ. Енді мен хабарласам алдында бір рет хабарласқан кезде ол жақтағы азаматтарға, олар айтады, бізге енді көбісі бір-біріне сілтейді да, честник жаңағы төтенше жағдай кінәлі, төтенше жағдайын сұрасаң анау кінәлі, мынау кінәлі, бір-біріне лақтырады. Міне осындай проблема кезінде. Мен бұл жерде әлі алдағы уақытта төтенше жағдайды және әкімдікті шақырғым келіп отыр бұл тақырыпқа қатысты. Бірақ менің бүгінгі білгім келгені, біздің яғни мына ғылыми потенциалымыз, ғылыми мүмкіндігіміз қаншалықты осының алдын алуға, ақпаратты жеткізуге байланысты деген. Енді мен де келесі сұрақ. Алдағы уақытта мысалға, енді алдағы үш күнде, мысалы сіздер енді үш күн бұрын ғана қазір біз мүмкіндігінше зерттей аламыз деп отырсыз, ауа райының құбылмағаны байланысты. Мысалы біз былтыр білеміз Қарағанды, Астана қаласының маңайы, Ақмола облысында тағы да біраз жерлерде селдің жүрген білеміз, яғни мына тасқынның жүрген білеміз. Бар ма? Яғни қауіп бар ма? Қазір халықта заңды сұрақ туындап отыр. Бізде не күтеміз деген сияқты да? Негізі бұл сұрағыңызға жауап бермес бұрын алдын ала айтып кетейін, неге біз 7 күн сайынға көштік? 7 күн сайын көшкеміз бұл ғылыми тұрғыдан ең ұзақ технология болып табылады. Мысалы өздеріңіз білесіз, Еуропа шетелдері соны қолданады, Еуропа елдерінде біз мысалы былтырғы кеткен қателіктерді ескере отырып, бүкіл дүниежүзінің тәжірибесін қолданып, алдын ала қанша уақыт береді, қалай береді ақпараттарды. Еуропа елдерінің тәсілдерін өзгердік, есептедік. Шығыс, Солтүстік Америка, Канада елдерінің тәжірибесіне сүйене отырып, бұлар ақпаратты 7 күн сайын береді. Бұларда егер де ақпаратты 7 күн сайын берсе, онда бұл өте жоғары деңгей болып табылады алдын ала ақпаратты. Бізде соған негізде өліп тұрып, 7 күн сайын ақпарат беруге көштік. Сонымен қатар 7 күннен бөлек, жаңа айтып өткендей, 3 күн сайын бұлар берген ақпараттан қосымша реттеулер енгізіп отырады, жаңа ауа райының құбылмалы сәттерін ескере отырып. Бізде соған негізде отырып, қазіргі таңда бізде өзіміздің мүмкіншіліктерімізді пайдалана отырып, әрине қазіргі біздің Қазақстанның бойынша бақылау бекеттеріміз аз. Шыны керек, оны мойындау керек. Бақылау бекеттері аз. Бақылау бекеттері аз. Мысалы, дүниежүзілік мысалы маңызды аймақтарда бақылау бекеттері бар ма? Маңызды деген аймақтарда. Маңызды деген аймақтарда жаңа бүкіл Қазақстан мысалы сіздер маңызды деп барлық жерді қарай бересіздер ма? Енді көп қай жерде қар көп түседі негізге маңызды аймақ дегеніміз. Қар көп түседі және қай жерде су, өзен, яғни көп үлкен. Осы маңызды аймақ болып есептеледі. Негізі Қазақстанның мына бір аймағы толық қамтамасыз етілген деген ондай жоқ. Ондай жоқ, иә. Толықтай қамтамасыз етілген жаңғы бүкіл мониторинг жүргізіледі, шыққанда ақпарат кемшілік қалып жатқан деген аймақ жоқ. Бүкіл аймақтардың бәрі бірақ мына ситуация, Шығыс Қазақстандағы ситуация бойынша сіздерде болды, иә, ақпарат. Ақпарат болды. Бұл ақпарат тек қана бізде бақылау желілерінен емес, сонымен қатар өзіңіз бағана айтып кеткендей серіктік спутниктердің мәліметтері көмегіне біз әр күн сайын бақылап отырмыз. Яғни әкімдікке, ЧСқа, яғни төтенше жағдайға сіздер ақпарат бердіңіздер, иә? Бердік. Болады деп, міне болады, қорғаныңдар, үй кетіп қалмасын, малдар өліп қалмасын былай айтқан кезде, адам аман болсын деген сияқты ақпаратты бердіңіздер қысқасы. Су тасқыны қаупі болады деген ақпарат бердік. Көріп отырсыздар, құрметті көрермен, енді байқап отырсаңыздар, Қазгидромет ақпарат берген, ал әкімдік жаңағы біздің төтенше жағдай бұл ақпаратты қаншалықты қолданғанына байланысты біз әлі ол сұрақты олардан сұрайтын боламыз. Түсінікті. Енді мысалға алдағы уақытта жаңа сіз айтқан жоқсыз, енді алдағы уақытта қай жақта қауіпті бар, қауіп бар? Жаңа сіз айттыңыз, жаңа технологияны қолданып жатырмыз, басқа оны түсіндім. Иә. Алдағы уақытта мына бұл
кеше ғана гидрология болжам шардық. Бір апталық сол болжам бойынша Қазақстанның жаздық жерлерін айтап айталық Қарағанды, Ақмола, Солсық Қазақстан, Ақтөбе, Қостанай, Батыс Қазақстан өңірлерінде ауа райының температурасының жылуына байланысты, яғни күндізгі температуралар плюске шығып жатыр. Сонымен қатар бұл аймақтарда аралас жаңбырдың жауына байланысты қардың еріп, мұздың қалындығы азайып, судың деңгейлері көтерілуі мүмкін деген қауіп бар жаңа айтқан аймақтарда. Сонымен қатар бұдан бөлек Астана, Қарағанды, Ақмола, Солтүстік Қазақстан, Қостанай, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстары. Сонымен қатар таулы аймақтарында әлі де Шығыс Қазақстан облысында қар түгелде еріген жоқ, әлі де қар жатыр. Әлі де қауіп бар. Әлі де қауіп бар. Одан бөлек әлі де Шығыс Қазақстан облыстарында ауа райының температурасы жоғарылайды. Әлі сондай болжам бар. Сонымен қатар жаңбыр жауады. Әлі қауіп бар. Тағы да айтар кететін нәрсе, Қызылорда облысында қазір Сырдария өзен бойында мұздан тазару процесі жүріп жатыр. Бұл өз кезегінде жылда өзіңіз байқасаңыз, осындай процесс кезінде мұздардың кептелісі пайда болып, судың деңгейлері көтеріледі, кейбір аймақтарда су басу процестері орын алған болатын. Қазір де бұндай процестердің қаупі бар. Су басу деген Сырдария өзенінде. Міне дәл қазір міне видеоны көрсеңіз болады, но бізде осы болған жағдайлар міне дәл қазір көрсетіліп жатыр бізде. Бұл енді кәдімгі ситуация біздегі Қазақстанда болып жатқан. Қараңызшы, енді менде келесі бір сұрақ пайда болады осы жерде. Мысалға, енді сіздер бір ақпаратты бересіздер, мониторинг жасайсыздар, қаншалықты реакция болады берілген ақпаратқа байланысты? Реакцияны бір бақылайсыздар ма? Мысалы, ақпарат берілді, ары қарай бақылау деген бола ма сіздерде? Тек қана ақпарат берумен ғана шектелесіздер ма? Әлде қалай? Ондай жұмыс. Яғни ақпарат беріп, бұл жауапкершіліктен құтылдық деген сияқты бір позиция сақтайсыздар ма деген сұрақ қой. Жауапкершіліктен құтылу жоқ. Негізі бұндай бақылаулар жүргізетін арнайы мекемелер бар. Ол жергілікті әкімдіктердің қатарынан болсын, болса республикалық мемлекеттік комитеттердің. Олардың арнайы жұмыстары сол. Ақпараттар қаншалықты жұмыс істеп жатыр, қаншалықты жаңағы шаралар қабылданып жатыр. Жаңа біздің оған қатысымыз жоқ. Біз ақпаратты бердік. Бірақ реакция жағын айтамын. Реакция жағынан жаңа біздің құзырымызда емес. Жоқ, байқайсыздар ма? Негізі реакция болады ма көп жағдайда? Негізі реакциялар болады. Мысалы, қарап отырсаңыздар, біз наурыз айында гидрология болжам шығарған кезде су ресурстары комитеттеріне жаңа сілтеме жасап, сілтемеміз көмек ретінде хабарлама отырмыз. Қазіргі су деңгейінің көтерілуі. Су қоймаларында судың көлемі өте үлкен. Сонымен қатар көктемге дайындық жасау үшін бұлардың сулақтырылу жұмыстары жүргізілсін деген жаңа бір хабарлама берген болатынбыз. Соларды су ресурстары комитеттері есепке ала отырып, қазіргі таңда су қоймаларына судың лақтыруы көбейді жаңа алдын ала дайындау бойынша. Ол айталық Қарағанды облысы бойынша, Ақмола облысы бойынша, Ақтөбе облыстарында қазір осындай процестер жүріп жатыр. Сонымен қатар бұл жұмыстар тек қана су ресурстары комитетінің ғана емес, төтенше жағдай комитетімен бірігіп шаралар жүргізіп жатыр. Түсінікті, Дидар мырза. Енді мен сізден Қазгидромет емес, мысалға гидрология өкілі емес, мен сізді сарапшы ретінде ойыңызды сұрап көрейінші. Бізде жыл сайын осы проблема қайталанады, иә, шынын айту керек. Мысалы, енді өзі адамға да жаман ғой, жыл сайын осы туралы бір сөз ести беру қайта-қайта. Бұл енді өйткені бүкіл көп азаматтар, сарапшылар айтады, бұл системалық проблема болып отыр негізі дейді. Системалық тұрғыда жолға қойылмаған, яғни бір-бірімен байланысқа қатысты айтады. Сізден енді мен Қазгидрометтің өкілі ретінде емес, сарапшы ретінде сұрам келеді. Негізі қандай проблема бар осы мәселелерді шешу үшін? Не қандай нәрселер жолға қою керек сіздің ойыңызша? Негізі мен енді төтенше жағдайлар комитеті бойынша, болмаса су ресурстары комитеті бойынша, жаңағы олардың позицияларын бойынша жауап бергім келіп тұрған жоқ. Жақсы. Қазгидромет тарапынан қандай да жұмыстар атқарылу керек деген сұраққа жауап берсем, Қазгидромет тарапынан жаңа біздің гидрология болжамдарымыз бұдан да жоғары деңгейге қандай жұмыстар атқарылу десеңіз, бағана айтқан бақылау бекеттерімізге көбейту керек. Оған не жетіспейді? Қаржы? Оған қаржы жетіспейді. Қазіргі өздеріңіз білесіздер. Сіздер сұрадыңыздар ма? Мысалы, бізге жетіспейді, осы осында бересіздер ма? Былтырғы жаңағы өздеріңіз білгенде су тасқын зардаптарынан кейін мемлекет тарапынан Қазгидромет бақылау бекеттеріне материалдық емес қаржылай көмектер беріліп жатыр. Биылдың өзіне біршама қаржылар бөлінді. Бірақ оларды жұмыстар келген кейін нәтижесін көру мүмкін емес. Себебі олардың нәтижесін көру үшін бірнеше жылдар қажет. Ол тек қана бір жылдың шегімен ғана шектелмейді. Ол бірнеше жылдарға бізге жоспарланған бағдарлама бар. Қазгидрометтің бақылау жүйесін дамыту деген. Бағдарлама бар ма? Бағдарлама бар. Қанша жылға арналған? Ол негізі оның орындалуы 4 жылға арналған. Қашан басталады ол сонда? Биылдан басталды. Биылдан басталды. Биылдан басталды. Сонда жаңағы бақылау бекеттерін орнату басталды ма? Бақылау бекеттерін орнату, одан кейін радиолокаторлық деген құралдары бар.
бұл жаңағы алдын ала 300 қашықтықта бұлттардың қалай бұлттар келеатқаны, ол бұлттардың құрамында қандай жауын шашын мөлшері бар екен, соны алдын ала хабарлар беріп отырады. Сондай бақылау бекеттерін біз екеуін биыл орнатамыз. Негізі Қазақстан бойынша ондайлардың 25 данасы қажет Қазақстан территориясына. Бірақ ондай приборлар тек қана біздің қазгидрометтің мүшесі емес, Қазаэронавигация деген өздеріңіз білесіздер ұйым бар, солардың да есебінде сондай құралдар бар. Жаңа бізден солармен келісімшартқа отырдық. Бірігіп жұмыс жасау керек. Жаңа олар өздерін бақылау желісін көйді, біз өзіміздің бақылау желісін көйтеміз. Бір бақылау бекеті қанша қаражат алады, негізі шамамен? Бақылау бекеті деген гидрологиялық бақылау бекеті деген бар, метеорологиялық бақылау бекеттері бар. Мысалы, гидрологиялық бақылау бекеттерінің заманауи құралды жабдықтармен жабдықтау деген жабдықтасақ, оның шамасы 20-25 миллион теңге қаражат етеді. Результат жақсы болады ма, егер соларды орналастырса? Егер біреуін ғана орнатқанмен нәтижесі жоқ. Жалпы айтамын, жалпы маңызды аймақтардың барлығын орналастырса, результат жақсы болады ма? Яғни мына проблеманың алдын алуымыз мүмкін бе? Бұдан да ертерек алуымыз мүмкін. Яғни үш күн емес, одан емес, жаңағы 10 күн бұрын, болмаса 2 апта бұрын алдын ала айта аламыз. Болады, иә? Болады. Біз сол гидрология жаңағы бекеттерін орнатпай, шетелдік үлкен ірі осындай заттармен айналысатын компаниялардың қызметін пайдалана отырып мәселені шеше аламыз ба негізі? Негізі олай шешу мүмкіндігі бар ма? Шетелдік компаниялармен біз жаңа айттым ғой, бүкіл елдің тәжірибесіне сүйене отырып қандай олар жұмыстар атқарылатын, олардың барлықтары бақылау бекеттерінің мәліметтеріне негізделген. Бәрібір бізге бақылау бекеттер қажет. Қанша дегенмен шетелдің материалдық бағдарламалары болсын, олардың бәрі сол бақылау бекеттерінің жұмыстарына негізделген мәліметтеріне. Енді бізде енді 2-3 минутта қалды, сондықтан мына сәуір қазан айларына байланысты. Мысалы, қазір енді көп адамдар егінін егеді, мысалы, мал шаруашылығы, негізгі егін ғой, жер жыртады деген сияқты. Қай уақытта бізде бастай беруге болады, жағдай қалай болады деген сияқты шамамен? Енді шыны керек. Жауын шашын қалай болады, мысалға, қуаңшылық бола ма, яғни бір осындай алдын ала болжамдар бар ма? Бүгін ғана біздің мамандарымыз бойынша сәуір, мамыр және жаз айларына берілген бақылау нелеріміз, болжауларымыз бар. Солар негізіне алатын болсақ, сәуір айында жауын шашын мөлшері нормадан жоғары және де ауа райының температурасы нормадан жоғары болады деген болжам берілген болатын. Енді ол бір алланың қолында, қардың еритін. Бірақ біздің болжамдарымыз сүйінше жауын шашын нормасы, ғылыми болжам бойынша, ғылыми жолдан бойынша қардың жауын шашын нормасы және ауа райының температурасы нормадан жоғары болады сәуір және мамыр айларында. Жауын шашын қалай болады? Жауын шашын нормадан жоғары болады. Нормадан жоғары болады. Жоғары болады. Нормадан жоғары болады. Қуаңшылық деген жоқ, бізде. Қай аймақтарда болуы мүмкін? Қуаңшылықтың жаңағы нақты болжам негізі жазда берген дұрыс шығар. Алдын ала жаңағы. Себебі қазір қар жатыр, қардың еру процесі әлі жүріп жатыр. Бұл қар еріп отқан кейін жаңағы топырақтың ылғалдығына байланысты жаңағы берілетін болжамдары болар. Түсінікті, түсінікті. Көп рахмет. Енді бұл сұрақтарды неге қойдым? Өйткені бізде білесіз, азаматтардың барлығы осы ауа райына қарап отырады, егін егетін кезде, егін өсіретін кезде көбінесе соған мән беретін болады. Көп рахмет, Дидар мырза. Тағы да айтарыңыз бар ма? Халыққа бір ескертетін бір момент қалып кетті деген зат бар ма? Білу керек халық. Ескертетін нәрсе жаңағы, егер де нақты болжамдардың, ақпарат құралдарын қажет болса, халыққа біздің ресми сайтымыз бар, сол жақтан алуға болады. Себебі Гисметі? Гисметі емес, Гисметі деген Қазгидромет ешқандай қатысы жоқ. Қатысы жоқ, иә? Қатысы жоқ. Біздің өзіміздің Қазгидромет.кз деген өзіміздің ресми сайтымыз бар. Бұл жерде гидрологиялық болжамдар, ауа райын болжамдар, экологиялық мәліметтер осы жерде қолданылған. Нақты жаңағы біздің ресми болжамдарымыз осы жерден таба аласыздар. Түсінікті, көп рахмет сізге. Әлде бұл тақырыпты талқылаймыз деген ойдамын. Өйткені маңызды тақырыптардың бірі, Дидар мырза, шынын айту керек, ашық түрде барлығын былай айтқан кезде нүктесімен қойып бердіңіз. Көп рахмет эфирге келгеніңізге бірінші кезекте. Құрметті көрермен, енді байқағандарыңыздай мүмкіндігінше Қазгидромет ақпаратты береді, әрқашанда беріп те отыр, яғни жаңа технологияларды мүмкіндігінше қолданып отыр. Ары қарай оны іске қосу, іске асыру ол сол жауапты органдардың міндеті. Яғни біз келесі кезекте сол азаматтарды эфирде күтетін боламыз. Ертеңгіден сәттілік бізбен бірге болсын. Рахмет сізге.